Әннің де естісі бар, есері бар, тыңдаушының құлағын тесері бар. Ақылдының сөзіндей ойлы күйді тыңдағанда көңілдің өсері бар деген екен Абай. Армардақ тағайын жетісу арнасында ұлттық өнерді дәріптейтін қазақ үні жобасы. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы күйші сазгер Оспанжан Ботабай. Қош келдіңіз аға. Сәлеметсіздер. Студиямыздың төріне жайғасыңыз. Тағы да қош келдіңіз студиямызға. Жалпы мына біздің хабардың негізгі мақсаты қазақ өнерін, оның ішінде әні мен күйін тыңдарманға, көрерменге дәріптеу. Сізді студиямызға шақыруымыздың да негізгі себебі сол, шығармашылығыңызбен жақынырақ біздің көрермендерімізді таныстыру. Әмин. Жалпы енді айтады ғой, күйшілік өнер қанмен, текпен бірге келетін қасиет деп. Сөзіңіз кімнен дарды деп ойлайсыз? Жалпы неше жасыңыздан бастадыңыз күйшілікті? Мен 12-13 жасымда осы домбыраға әуес болдым. Шешемнің төркіндері домбыра ұстаған композитор Дәулет Мазақтың жиені боламын. Композитор, белгілі композитор. Жаңағы атқан Иса деген кісі домбырашы болған Дәулеткер күйші. 69 жылдарғы шейін Қожекеменен бірге жүрген күйші. Жоғарғы деңгейдегі күйшілер бала шағасының бәрі ұрпақтарына шейін күні бүгінгі шейін домбыра ұстап келе жатыр. Сол кісілерден кішкене сабақ алған жайым бар. Яғни ұстазым атқан Иса ұстазым. Сол кісінің немересі Бағдәулет Жұмабай деген домбырашы марқұм болып кетті. Сол кісіні 3-4 жыл ұстаз тұттым. Кәдімгідей осы ойын сауық үйірменің белгілі домбырашысы болып еді ол кісі. Сол кісіден тәлім алғаным бар. Хабарымыздың шымылдығын сол бір ұстазыңыздан үйренген күйдің бірімен ашсақ. Мақұл емесе. Қандай күй орындайсыз? Атқан күйші атқан қайран шешем деген күйі өзінің сол туа шерткен күйі болса керек. Қайран шешемді шертіп отыратын ол кісі. Өзінің күйі екен. Өзінің шешесін арнаған қайран шешем деп. Бәрекелді. Келді. Шайдан алып отырыңыз. Рахмет. Жалпы дәл осындай атаумен Құрманғазының да күйі бар. Білетін шығарсыз оны, қайран шешем деген. Ол кезінде Құрманғазы түрмеге айдалып бара жатқан кезде анасын көріп қалып, көзіне жас алып, жылап жіберген екен. Сонда анасы алқа, мен ұл таптым деп жүрсем, жасық неме екен ғой туғаным, кімнің алдында көзіңнің жасын шығарып тұрсың деп кәдімгідей ұрсып, бетінен шапалықпен тартып жіберген екен деген аңыз бар. Кейін түрмеде отырғанда осы күйін шығарған екен деседі. Ал енді осы ұстазыңыздың күйі қалай шыққан екен тарихынан өлсек? Тарихынан өлсек енді бұл кісілер кезінде
4-5 бала болған екен өзі. Ең үлкен атқан Иса деген кісіден. Сонда енді балалар жас атқан сол күйменен қалқын бауырап алып сөйтеді екен. Шешесі сол атқанды бірден үлкен-үлкен ұстаздарға Бестібай деген күйші болған екен, іштеңе қалмады. Алтынның сынығы, алтынның ұнтағы десекті болады. Рақш деген күйші болған екен. Нарынқолдың өзі үйсін елінің күйшісі, Қожекелердің, Райымбек батырдың тұқымдары. Солардан сабақ алып, шешесі соны, сол атқанды, қай жерде күйші бар, жаңағы күйшілерге апарып, содан сабақ алдырады екен. Соның көйін қайран шешем, осы шешемнің арқасы осы дәулеткер күйші болғандығым. Анасына алғыс ретінде осы қайран шешем деп. Шешесі кейін қайтыс болып кетеді екен, сол қайтыс болғаннан кейінгі осы күйім деп тартып отыратын. Енді мынау қазақта алыпты анадан туады дейді. Жалпы әйел адам бір қолымен бесік тербетсе, екінші қолымен әлем тербетеді деп айтып жатады. Енді бізде өзі анаға ән арнамаған, күй шығармаған авторлар кемде-кем ғой. Енді сіздің шығармашылығыңызға қарай бет бұрсақ, енді білуімізше сіздің өзіңіз шығарған күйлердің ішінде анаға арналған екі бірдей күй бар екен туынды. Енді соларды бізге кезекпен орындап берсеңіз. Бірінші, Жаймашуақ деген күйіңізден бастасақ. Енді шешем, марқам сол жаңағы атқандардың туыстас кек болады. Бәрі бірел, шешем, сол бірден бір менің осы домбыра ұстауыма шешем себептер болып, ұлдың кенжесі едім мен. Шешемді байдың қызы деп көптеп, істетіп де көрген, анау ғыпты көрген мұнау да сұрна енді сол анау 70-қан-сәсін жылдарға оңқада көміндік бәді ұзақта. Сол көздерді енді шешем мен арқалап жүріп, сол қай жүрді өнері бар адамға апар десем апарады. Өзіма дегенді бір қарағайдан домбыра шауып, соның жаңағы ол домбыра болмаған деген ол кезде домбыра кемшіл, бірден бір кемшіл. Қазақстаннан барған Рақш деген кісінің домбырасын қалап алып берген екен атқан. Бағдәулет Жұмабайдың ұлы Бағдәулет, денесі Жұмабай деген кісі Жұмабайдан Бағдәулет болады. Бағдәулетке бір үлкен Жамбыл домбыра беріпті, Жамбыл атағы бар, Жамбыл домбыра. Жамбыл енді ақын ғой, қалаға ақын. Соғысының атындағы осы... Домбыраны арнайы Қазақстаннан берді. Қазақстаннан алып барды Шаймерден, домбырашы Шаймерден жаңағы рақыштарменен туыс келеді екен. Соны Бағдәулет ұстап жүр екен, соны мен шешем ертіп барды ғой, мына балам енді осы еліктейді, сендерге тартты нағашысына. Үш балам бір еді, екеуі олар домбыра білмейді, осы бір үйретіп қойсаң десе, ай апай, менің мінезім жаман еді. Балағы үйреткенде ақырып кетем, сол кезде ренжімейсіз бе деп еді. Жоқ, ренжімейм, мен неге ренжім. Ұстаз деген анадан әкеден әуел жоғарыда тұра деп еді. Болды сен үйретсең, деді, соның көйін сол домбыраны көтертіп берді ғой маған. Тиек-пиегімінің қабы жоқ, енді осы құдығыс сияқты жасалған домбыра. Осы таяу жылдарға кешегін ұстап, және бір адам сұрап алған жері бар. Шешем осындай жетістікке жеткізгеннен кейін шешеме арнап, жаңа өзіңіз айтқандайын, бір қолды бесікпен тербетсе, бір қолды неменен тербетті деп. Сол шешеме. Алғыс ретінде шешем көпшіл адам еді. Сол кісіге Жаймашуақ деп. Жаймашуақ адам еді. Бәрекелді. Құлағыңыз сізде. Thank you.
Бәрекелді. Енді таза мінсіз асыл сөз ой түбінде жатады, таза мінсіз асыл тас су түбінде жатады деді ғой. Ой түбінде жатқан сөз шер толқытса шығады деп айтып жатады. Енді мынау күй шығарғанда болсын, ән жазғанда адамды бір шер толқытқан кезде шабыты келеді деп айтып жатады ғой. Енді сіздің тағы да ана тілегі деген авторлық күйіңіз бар екен. Соған тоқталсақ, ол қалай шықты? Енді бірінші мына Жайма Шуақ анама алғыс ретінде шығарған күйім дедіңіз, ал ана тілегі? Е, рахмет. Енді ана тілегі сол, былай дегенде енді сол, жаңағындай істетеді ғой, енді жұмысты жасатады. Енді ол кезде 50-60 жылдары қиын болған екен. Сонда сол шешем бір қолына мені қысып алып, бір қолына ана малдың боғын арқасына көтертіп, бүтін әйелдер, бүтін ол кезде сондай жұмыс жасатады екен. Соны ана полияға төктіріп екен. Сонда мен жылауға келдім. Сол шешем мына қолтығына қысып алып, бір қолына істемесе болмайды, істемесе мынаны тауып жеу қиын. Сонан сол қыстың күні сол бүтін боқ тастады екен малдың. Қитезегін тастып, полияға апарып төктіріп, сөйтеді екен. Сонан қалса керек. Мені сол бір қолыменен көтеріп, бір қолыменен жаңағындай. Кейін балық бақшаға да беріпті. Ода жылақ болады деп мен ерекше жақсы көрген. Ерекше жақсы көрген баланың кенжесі, ұлдың кенжесі деп. Сөнен күйін ана тілегі. Сонда енді тілеген шығар мүмкін. Үлкейіп кетсеші осы. Үлкейіп мені енді кішкене... Бейнетімнің зейнетін көрсетеді. Зейнетін көрсемше деп. Енді кейін деп енді Алла несіп қылды, зейнетін көрді ол кісі, бірақ енді жасы келіп, марқұм болды. Соның үшін мен анамды ұмытпаймын, барлықтарыңызды анадан тудыңыздар. Анамызды ұмытпайық, анама сол енді ана тілегі деп сол. Сондағы мүмкін мені тілеген шығар. Е Алла енді осы өстіп азып тұршы осылар үлкейсе, мына жұмыстан құтылар едім ғой деген сияқты. Ол кезде енді екі ағамда кішкене болған, жас болған. Ол кезде сіз неше жаста едіңіз? Есіңізде бар ма? Енді ол кезде сол соғысының жоқ, онда енді сол бірер жас күнім оқсайды. Ана кісінің көтеріп алғанына қарағанда сол бағатын адам жоқ, ана қалған балалар кішкене. Оны анаңыз өзі әңгіме қып айтып берді. Әңгіме қып айтып өстіп баққан мен сені деп отырады. Сонан кейін ана күйді өзіне орындап берсем жылайтын. Енді міне арманым жоқ, мен үшін екі күй арнадың бірі емес. Мен ұстазға да апардым, менде қақын қалған жоқ. Ой апа, менің сізді Мекеге көтеріп барсам да сізді анша неғып кете алмаймын, адағып кете алмаймын деп айтатын. Қарызымды өтей алмаймын деген. Иә, қарызыңызды өтей алмаймын. Ендеше сол ана тілегі деген күйді тыңдайық. Thank you.
енді Оспан жанаға, мына сіздің шығармашылығыңыздағы соңғы жаңалыққа тоқталсақ, білуімше, Бөрібай батырға арнап күй шығардыңыз жуырда. Енді соған тоқталсақ, жалпы айтып жатады ғой, бұндай тұлғаларға күй арнамас бұрын кейбір композиторларға түсіне кіріп аян береді, мысалы маған осылай күй арна деген сияқты, немесе тағы бір белгілер келіп жатады дейді. Сізге не түрткі болды батырға? Мен енді Бөрібай бабамыздың көптеген Қабанбай бабамыз, Райымбек осы батырлардың неменесін мына Қытайдағы Атынтау деген жерлерде бұл кісінің кеңес құрған бір жері бар екен. Маңғұлдар менен сол жерде келіссе жүргізіп, сонда Бөрібай бар екен. Бөрібай батыр алып тұлғалы, сабырлы, өте ірі адам болған дейді. Соғысқа қатысқанда ғажайып жерлері, ана оқтың неменелері, жебелері. Сонда кешкісіп шешінгенде салырлап түсіп жатады дейді. Таны денесіне тарба. Ал денесіне дарса да суырып-суырып тастап өз бүйтіп түкіріп тастап суырып-суырып оғын. Оқтарымайтын адам болған дейсіз. Сондай ерекшелігі бар адам. Оның сабырлы дейді. Бір нәрсені батырлар бас қосып, енді мұндай кеңес, жауды қайтып аламыз қалай-қалай дегенде ол кісі жауап бермей. Неше күннен кейін әбден пісіп жетілгеннен кейін ол былай-былай. Былай шеп тартып көлек, былай бару керек. Мынша қол былай бару керек, былай бару. Сол бабалардың арқасы міне осы бүтін Қазақстан, бүтін егемендік ел. Міне дүние бойынша 9-шы орында елбасымыз мінекей рухани жаңғыруды. Енді осы маған түрткі болды. Осыдан біз осы Бөрібайдан тараймыз. Бөрібай батыр сол кісінің ұрпағымыз. Арғатаңыз болғаннан кейін? Арғатамыз, арғы үлкен жағынан сол Бөрібайдың, Матайдың бір баласы. Біз содан енді Бөрібайдың кеңесі деген Атынтауын деген жерде сонда кеңес құрылып, маңғұлдың Чонжары менен сол жерде келіс жүргізіп, содан үдіре қайта тартып, Бөрібайдың кеңес құрылған Атынтауында сосын мына тоғызтыраудың Қабанбай батырдың шоқысы дейді, Қабанбайдың ізі қалған. Чапчал деген мына және Қытайдың жері, Чапчал тауында үлкен тау бар. Әулие шоқы дейді. Ол жерде де Қабанбайдың ізі қалған. Құдайдың құдіреттің неменесі менен аттың тағасының ізі бар деп айтады. Бекер адамдар емес. Енді сонда Бөрібай сол кезде бар екен. Ана кісіде мүшелі жасы үлкен дейді. Бірақ ірі дейді, денесі ірі. Ана бір атты түске шейін түстен кейін екі ат бір күнде бір атты ол кісіні алып жүре алмайтын. Сонда жүрегі де үлкен, осыны айлагер. Мықты қолбасшы. Мықты қолбасшы. Сол қасиеттеріне қарап осы күй шығарайын деп шештіңіз ғой. Күйді осы кісіге жаздық. Сосын бұл кісі мінекей сонау Самарқаннан бері қаратай қайтадан соғыс бастап, мына Сарыарқаның төрінде сол жерге келгенде қалың кескілескен соғыста көптеген батырлар өледі екен. Сонда бір өкеңді сол жерде қайтыс болды. Сарысу өзенінің бойындағы шайқаста дүние салып, қазір Қожа Ахмет Яссауи кесенесінде жерленген дейді. Сол жерге жерленген дейді. Енді сол Бөрібай батырдың арнамасқа немене. Мен Берікбол деген бауырыма өте разымын. Алла разы болсын. Алла разы болсын ол кісіге. Сол кісі мен екі үлкен кесенесін тұрғызып, үлкен жетісті өзінің ақшасы мен өзінің қалтасынан шығарып жасап жатыр. Сонан мен қасымда көрші кішкене аялдай кетейін сол жерінде. Көршілерімнің кластасы екен. Сол жерде мен бұл кісінің қайсы елсің дегеннен кейін мен Бөрібай батырдың ұрпағымыз. Иә, Орақ батыр деген батыр болған білесіздер. Дегеннен кейін олар сенің әкең осындай кесене тұрғызып жатыр. Дегеннен кейін мен бірден сол жерден бұл кісінің телефонын алып, ана Берікбол бауырымның. Сол жерде мен бір күй жазсам қайтеді дедім, ойбай жазыңыз. Ондай жетістігіңіз болса жазыңыз деді. Сонан осы күйді екі ай дайындалдым. Екі ай дайындалып, ана ұлымыз орындады, сәтті шықты. Енді бабалардың осындай әлгі Найым деген Көкебайдың арқасы деп сол бабалардың арқасы ғой. Осы бүтін ұлы қызымыз, бәріміз қазақтардың жетісі болып үлкен бір дүние танылған алып мемлекет болып отырғанымыз сол батырлардың, бабалардың арқасы. Солардың аруағы разы болсын, бір аунап түссін дегенім ғой. Келешектен Бөрібай сияқты бір ұл туылса, мінекей өзіміздің қазақтың ұрпақтары сол бабалардан тарап отырмыз. Күйді жазған себебім осы. Енді қалың көпшілікке кеңінен тарап кететін күй болсын деп тілейміз. Енді Оспан Жанмырза, бүгін біздің хабарымызға келіп, уақытыңызды бөліп, шығармашылығыңызбен бөліскеніңізге алғыс білдіреміз. Әмин.
Құрметті көрермен, қазір біздің мына студиямыздың төрінде Оспанжан ағамыздың Бөрібай атты күйі алғаш рет орындалады. Бөрібай Сарыбиұлы, Ерғаптағайдың тікелей ұрпағы. 1723-1740 жылдары жоңғарларға қарсы соғыста алдыңғы шепте жүріп шайқасқан. Қол бастаған мыңбасы. Қарагерей Қабанбаймен үзеңгілес, майдандас болған. Аягөзде өткен жойқын шайқас кезінде Найман қолын бастаған Бөрібай батыр небәрі 20 жаста екен. Осы ұрыста ол жоңғар нояның жекпе-жекте өлтіріп, айрықша көзге түседі. 1756 жылы Сарысудың бойындағы жоңғарларға қарсы шайқаста қаза тапқан. Қожа Ахмет Яссауи кесенесінде жерленген. Бөрібайдың ерлігі жайлы кезінде 8 сері, Дәстемсал, Жанкісі жыраулар дастандар шығарған. Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Дәубек Мұсановтың Бөрібай батыр атты поэмасы бар.